Ассаламу алейкум. Бүгін елімізде болып отырған карантин шарайатында Игорь Витальевич Савицкий атындағы Қарақалпақ мемлекеттік көркем өнер музейі қызметкерлері де сіз тамаша көрермен елге де жақын болу мақсатында музей залдары мен сіздерді таныстырып өтпекшімін. Игорь Витальевич Савицкий атындағы Қарақалпақ мемлекеттік көркем өнер музейінің ең дәстүрлі бөлімдерінен бірі бұл археология бөлімі. Археология бөлімі әйімгі хам орта әсірлер, харизм мәдениеті, көркем өнер бөлімі болып табылады. Бұл залға кіргенімізде меймандарымыз ең дәстүрлі орайда жайласқан Қарақалпақстан Республикасының археологиялық картасымен танысады. Қарақалпақстан Республикасы Өзбекстанның Архабатыс тарапында жайласқан болып, Өзбекстан территориясының 36% иелейді. Бұл картада сіз көріп тұрғаныңыздай Қарақалпақстан Республикасының тарихи тізімге алынған археологиялық естеліктермен танысасыз. Республикамыз Құбыла тарапында қоңсы Түркменстан Республикасымен шекараласқан, ал арқа шығыс тарапында болса қоңсы Қазақстан Республикасымен шекараласқан, Құбыла шығыс тарапында Науаи, Хорезм һәм Бұхара уәлаятларымен шекараласқан. Бұл картаға ытыбар берсеңіз, Қарақалпақстан Республикасының территориясына жайласқан, яғни көплеген археология естеліктерін анықлағанлығын көресіз. Яғни бұл жерге 1939 жылда келген Хорезм археология этнография экспедициясы ағзалары, белгілі рус алымы Сергей Павлович Толстов тарапынан біздің территориямызда жүда көп тарихи естеліктер ашылған. Яғни республикамыздың Қанлыкөл, Мойнақ районларынан басқа дейлі қанме аймақларда тарихи естеліктер анықланған. Мәселен, Қарақалпақстан Республикасының ең дәстүрлі тарихи орларынан бірі бұл республикамыздың батыс тарапында жерлескен Үстірт тексілігінен ашылған болып, бұл естелікпен Есен естелігі ашылған. Есен естелігі әйемгі тас дәуірі, палеолит дәуіріне тиісті естелік болып, бұл жерден алғашқы адамлардың мақан басқан орындары ашылған. Хан бұл естелікті алымдарымыз ашып қарағанда, яғни палеолит дәуірі, тас дәуіріне тиісті болған ең ескі құрал жарақлар істейтұғын ұстахана қалдықлары ашылған. Картада һәр бір тарихи дәуір, тарихи естеліктер, кішкене реңгілі шырақлар көрінісінде берілген. Мәселен, тас дәуіріне тиісті естеліктер республикамыздың Құба тарапларында жайласқан болып, бұлардан мәселен неолит дәуірі естеліктері Жамбас қала естелігін айтып өтсек болады. Жамбас қала естелігі 1939 жылда Хорезм экспедициясы тарапынан ашылған болып, бұл республикамызда жайласқан ең дәстүрлі неолит жаңа тас дәуірінің естеліктері бірі болып есептеледі. Бұл картада тек қана тарихи естеліктер емес, бәлкім ескі қабірстанлар хам көрсетілген. Кейінгі кішкене қызыл лампаларда бронза дәуір естеліктері көрсетілген болып, бронза дәуір естеліктерінде Амударияның ескі дельтасы бойлап, Ақшадария бойларында алғашқы адамдар суғарма диқаншылықпен шұғылданған. Бұл мәдениетке тиісті естелігіміз картамызда Екапарсан естелігі көрсетілген. Яғни бұл естелік бронза дәуірінің Амирабад мәдениетіне тиісті. Картамызда орын алған жүда көп тарихи естеліктер бұлар антик дәуірге тиесілі болып, антик дәуір естеліктері республикамыздың Еліқала, Беруни һәм Төрткіл районларында ашылған. Бұл естеліктерден сол тарихта ең ахметлі естеліктердің бірі болып есептелген ескі әйімгі Хорезм мемлекетлерінің резиденция сипатында тән алынған һәм эрамыздың 1-6 әсірлеріне тиесілі Топырақ қала естелігі көрсетілген. Міне картада көрсетілген һәрбір тарихи естеліктен табылған археологиялық табылмаларымыз музей залларында табылмалардың дәуірлері бойлап жайластырылған. Музейіміздің археология бөлімінде жайластырылған экспонатларымыз табылмалардың дәуірі бойынша жайластырылған. Ітібарыңызды міне көріп тұрған витринаңызға қаратсаңыз, төменде көрсетілген экспонатымыз археология бөлімінің ең ескі табылмаларынан бірі болып есептелінеді. Бұл табылма жартасқа салынған яғни түйе суреті болып, эрамыздан алдыңғы 2000 жылға тиесілі. Қызылқұмның ішкі районлары Бұхантау атрапларынан табылған бұл амфиболит деп аталған қатты тасқа ойып сызылған, яғни ноқталы ұсылда, ноқталы техникада ісленген түйенің суреті. Сол ескі алғашқы адамлардың көркем өнерін, олардың діни түсініктерін түсінімізге бізге кеңінен мағлұмат беріп өтеді. Бұл тасқа сызылған түйенің суреті арқылы ескі адамдардың
дүнияны жаратылысты түсінуде олардың көркем өнер арқалы кіріп келгенлігін білдіреді. Яғни Қарапастан республикасында жартасларға салынған суретлер жүда кем санда табылған. Хам со музейімізде қазіргі күнде бұл экспонатымыз бір нұсқасы ғана сақланбақта. Республикамыздың географиялық жайластыруына байланысты біздің территориямыздан жартасларға салынған ескі суретлер жүда кем санда табылған. Хам бұл экспонатымызды әлбетте біз музейіміздің бір дана, яғни бейбаха экспонат сипатында қараймыз. Жоғарыда көрсетілген экспонатымыз грифон деп аталған мифологиялық құстың басы көрсетілген, бұл Тикарнан архитектуралық безек бөлегінің бір бөлегі есепанады. Бұл грифон құсы, яғни Түркменстан республикасының қалалықы деп аталған антик дәуір естелігінен табылған болып, Тикарнан эрамыздан алдыңғы 5-ші әсірге тиесілі. Бұндай көріністегі грифон басылы құсыларды ескі Иран мәдениетін қарайтын болсақ, сол дәуірлерде, антик дәуірде сарайдағы сол колонна үстінлерді безеуде пайдаланған. Сол дәуірдің архитектурасының көркем өнерінің жоғары дәрежеде жауажыланғанлығын, һәм сол антик дәуір мәдениетін бізге көрсетеді. Һәм бұл грифон басылы нұсқасы Иран патшаларының Персепол сарайындағы жүз үстінің залларындағы безеп тұрған грифон яғни және бір нұсқасына ұқсатып ісленген. Яғни Иран патшасы сол Ксерекс өзінің сарайларын безеуде сондай грифон атлы мифология құслардан пайдаланған. Хан бұл естелігіміз сол қазіргі күнде Түркменстанда жайласқан қалалқыр естелігінен табылған. Айемде бұл жерлер, яғни Қарапастан республикасы Айем Хорезм мемлекетшілігі деп аталғанының себебі сол қазіргі күнде Ташауз облысы республика Түркменстанның һәм Хорезм аймақлары бұл жерлер Құбыла арал бойлары Айем Хорезм мемлекетшілігі. Сол себепле көплеген тарихи естеліктеріміз Хорезм экспедициясы уақытында біздің территориямыздан жүда көп археологиялық табылмалар табылған. Әтібарыңыздың кейінгі экспонатыңызға қаратсаңыз, археология бөлімінде көрсетілген, яғни гүлалшылық бұйымлары бұларда дәуір бойлап көрсетілген. Яғни тарихта антик дәуір деп аталған эрамыздан алдыңғы 6-шы, эрамыздың 6-шы әсірлерді үлкен бір тарихи дәуірді өз ішіне алатұғын Кангуй патшалығы дәуірі деп аталады. Бұл археология бөлімінде көрсетілген Кангуй патшалығы дәуіріне тиесілі антик дәуір гүлалшылық бұйымдарының үлгілері біздің сол бөліміміздің бейбаха экспонатлар сипатында қаралады. Мәселен, бұл адам бойыменен теңдестірілген жүда үлкен көлемде істелген хум қабатқала естелігінен табылған болып, антик дәуір табылмасы болып есепанады. Хумның үстіне етібар берсеңіз, яғни бұл ангоб деп аталған сұйық қызыл ашық реңлі бояумен бояған болып, оның үстіндегі нақысларды біз судың белгісі сипатында спирал көрінісіндегі нақыс деп айтамыз. Спирал көрінісіндегі нағыз сол, яғни сол заманларда жергілікті халықтың діни түсініктерін, яғни зардуштілік дініне сенгенін білдіреміз. Зардуштілік діні, яғни бойынша табиаттың жаратылыстары, құяш, су белгілері, олар сол нағыз сипатында сол гүлашылық бұйымдарының үстілерін безеп тұрған. Яғни айтып өтетін болсақ, нағыз халықтың бір мәдениетін, олардың діни түсініктерін бізге жүда кең мағлұмат беріп өтеді. Һәм кейінгі витринада көрсетілген экспонатымызға қарасаңыз, бұл жерде республикамыздың төрткіл, яғни районда жайласқан қой қырылған қала естелігінен табылған археологиялық табылмалар көрсетілген. Бұл жерде көруіңізге болады, міне төменде көрсетілген экспонатымыз кішкене түбек, оның үстінде зигзаг көрінісіндегі геометриялық нақыслар түсірілген. Яғни антик дәуір де табылған гүлашылық бұйымлары, олардың техникасы, безелу ұсылы һәм көлемі бойынша өздерінің көркем өнерін байытып тұрған. Һәм жоғарыда көрсетілген екі кішкене миниатюралық ыдыслар да сол қой қырылған қала естеліктерінен табылған болып, антик дәуір табылмасы сипатында белгілі. Міне бүгін сіздерге Игорь Витальевич Савицкий атындағы Қарақалпақ мемлекеттік көркем өнер музейінің археология коллекцияларымен таныстырып өттік. Кейінгі көрсетулерде бізді онлайн тәрізде сіздерге музей коллекциялары хақында кеңінен мағлұмат беріп барамыз.